Армыстар эфирде Төліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мирлан Алтынбек. Бүгін Астанадағы Тәуелсіздік сарайында Қазақстан, Ресей, Беларусь президенттері Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы шартқа салтанатты түрде қол қойды. Аталған одақ туралы шарт 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енеді. Экономикалық одақ 170 миллион халықты құрайтын үш елдің ортақ нарығын құруды қарастырып отыр. Тауарларды, қызмет түрлерін, капитал мен жұмыс күшін еркін тасымалдауға жағдайлар жасалады. Сонымен бірге мүше мемлекеттер экономиканың негізгі салаларында келісілген саясатты жүзеге асыруды қолға алады. Одақтың ұлттық органдары бірге бір дауыс қағыдасы бойынша жұмыс істейтін болады. Еуразиялық экономикалық комиссияның жоғарғы органдарына қатысушы елдердің тарапынан тең мөлшерде басқарушылар тағайындалады. Еуразиялық комиссияның штаб-пәтері Мәскеуде, одақ соты Минскіде, ал қаржылық реттеушісі Алматыда орналасады. Бүгін таңертең араларына 15 минут салып қала көшелерінде төрт жаяу адамды көлік қақты. Жанқожа Батыр мен Қарасай Батыр көшелерінің қиылысында жүргіншілер жолына аяқ басқан әйелге ВАЗ 21-14 көлігі соққан. Ал 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы бойында бір мезгілде жол апатынан үш кісі зардап шекті. Апат орындарында болып қайтқан тілшіміз Гүлвира Сейтенованың репортажы. Айналдырған жарты сағаттың ішінде қаланың әр жерінде төрт тұрғын көлік астына түсіп майып болды. Шамамен жасы 40-тар шамасындағы мына әйел Жанқожа Батыр көшесінен өтпек болған. Жүргіншілер жолағына енді ғана аяқ басқан оны ВАЗ 21-14 көлігі соғып өтті. Стояла пробки было, и этот машина по встречке вышла сюда, вот его тормозной след. Жүргізуші 21 жастағы жігіт, көлік жүргізгеніне 2 жыл толған. Өзде есеңгіреп қалған жігіт жедел жәрдем көлігі жеткенше зардап шегушінің жанынан кетпет, қолынан келгенше алғашқы көмек көрсетті. Апаты орнына жеткен дәрігерлердің айтуынша әйелдің бас миы шайқалған, жағдайы орташа. Ол облыстық жедел жәрдем ауруханасына әкетілді. Қазір нейрохирургиялық бөлімшеде жатыр. Маңайдағы тұрғындар Жанқожа Батыр көшесі екі бағытты болып өзгергелі жол апатының көбейіп кеткендігін айтады. Қалай двухсторонный болды, солай жиі болып отырады. Өйткені водительдер пешеход дегенді қарамайды. Бұл жақын жерде школы бар, садик бар, музыкальный школы бар. Соған балдар көп жүреді. Таңертеңгісін ата-аналар балдарын шығарып салады, соның өзінде де тыңдамайды. Ал 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы бойында Қазтрансгаз мекемесінің екі қызметкерін ВАЗ 21-15 көлігі қаққан. 57 және 45 жастағы екі әйелде жүргіншілер жолағымен кетіп бара жатқан. Куәгерлердің айтуынша соққының қатты болғаны сонша әйелдердің бірі бірнеше метрге ұшып кеткен. Ауыр жарақат алған ол қазір теміржол ауруханасында жатыр. Ал екінші әйел медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйіне қайтарылды. Оқиғаға 24 жастағы жүргізуші себепкер. Ол 5 жыл бұрын алған куәлігінен уақытша айырылды. Мүмкін. Апат орнында жүрген жол патрульдік полиция қызметкерлері осы оқиғадан 15 минут бұрын сол аумақта ер адамның көлік астына түскенін хабарлады. Орта жастағы азаматқа теміржол ауруханасының ақ халаттылары ем жасап, ол үйіне қайтты. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Қаланың басты көшелері мен даңғылдары маңызды қиылыс, бұрылыстар күрделі жөнделе бастады. Селолық округтердің көлік жолдарына да техника жетті. Ал ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында қалада батырлардың аты мен аталатын көшелері толық жаңғыртылуы қажет. Бұл мақсаттарға бюджеттен 3,5 миллиард теңге бөлінді. Бүгін қалалық әкімдікте өткен жиын барысында қала әкімі Ерхан Омаров мердігер мекемелерден атқарылып жатқан іс туралы есеп алды. Айман Болатқызы толықтырады. Жергілікті билік соңғы 2 жылда қаладағы көлік жолдарын ретке келтіруге ден қоя бастады. Тарылған көшелерді кеңейту, жаңа көпір құрылысы, автотұрақтар салу, көшелерді арықтармен қамтамасыз ету, жаңа жолайрықтардың пайда болуы секілді маңызды жобалар жүзеге асырылуда. Биылда жұмыс қарқыны үдемесе бәсеңдемейтін секілді. Өйткені бюджеттен жолдардың күрделі жөнделуіне 3 миллиард 508 миллион теңге бөлінген. Оның 586 миллион теңгесі 2013 жылы басталған жол жөндеу жұмыстарын аяқтауға жұмсалады. Былтырдан жылға ауысқан жұмыстардың бірі әуе қалашығындағы теміржол өткелін кеңейту жобасы. Бұл жобамен КТП жауапкершіліктері серіктестігі айналысып жатыр. Құрылыс аяқталуға жақын. Работы по расширению переезда в авиагородке. Теміржол өткелінде жол құрылысы былтыр басталған, жоспарланған жұмысты аяқтауға таяп қалдық. Мамырдың 27-сінде өткелде көлік қозғалысы жанданды. Өткел екі жолақты жолдың ені 17 метрді құрайды. Енді күзетші отыратын бекеттің орнын ауыстырып, жаяу жүргіншілер жолын бітіру қалып тұр. Уәлиханов көшесіндегі құрылысты былтырдан жалғасып жатыр. Жолдың ені 8-ден 10 метрге дейін кеңейтілді. Үш жолақты Уәлиханов көшесі бойында көлік аялдайтын қалталар пайда болды. Арық қазылды. Сазды елді мекеніндегі Парасат көшесі мен Жастар шағын ауданы
ауданнан қобдауылына бағытталған жол жөндеу жұмыста былтыр басталған жобалар. Әзінаурыс көшесі 2-4 жылақты болып кеңейтілді, көшені бойлай арқ салынуда. Ауыспалы жобалар осы бірінші жарты жылдықта аяқталуы тиіс. 4 ауыспалы жоба бойынша жұмыстар тәмамдалды. Остальные 2,9 миллиард тенге получается на новые проекты. Ал 2,9 миллиард тенгеге биыл қаладағы бірқатар көшелерді күрделі жөндеу басталып кетті. 30 басым жоба таңдап алынды. Әлия Молдағұлова даңғылынан 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылынан Есет Батыр көшесіне дейінгі бөлігі күрделі жөнделеді. Бұл бөлік 2008 жылдан бері жаңартылмаған. Асфальт жабындысы жаңа әдіс бойынша төселеді. Әбілқайыр хан даңғылының Патсаев көшесінен Әлия Молдағұлова даңғылына дейінгі бөлігі жобаға енді. Сондай-ақ Черепанов, Белогорка секілді қосалқы көшелерді күрделі жөндейміз. Асаубырақ көшесінің ені 9 метрге, Қонаев көшесі 2-4 жолақты болып кеңейтілді. Бейбітшілік даңғылындағы жол бөліктері Кірпішті ауданындағы нөмірі 13-ші жолаушылар автобусы қатынайтын жол бойы Вавилов, Жанқожа Батыр, Черняз, Есет Батыр көшелері күрделі жөнделеді. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай қаладағы кеңес одағы батырларының атын иемденген көшелер келесі жылдың мамырына дейін толық жарақтандырылады. Облыстағы көліктердің 64% қалада шоғырланған, 117 мың автокөлік қала көшелерімен жүйткіп жүр. Облыстық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының бастығы Қанат Алиев жолдағы тәртіптің қатаң бақылауға алынуына көңіл бөлу керектігін еске салды. В текущем году по области было зарегистрировано 173 из них дорожно-транспортных происшествий. Жыл басынан қалада 173 көлік апат тіркелген, одан 17 адам көз жұмып, 220 жаяу жүргінші зардап шекті. Былтырғы көрсеткіштермен салыстырғанда көлік апатының да одан зардап шегушілердің де азайғандығы байқалады. Оған жол бойында орнатылған түрлі бақылау, қауіптілікті ескерту жүйелерінің жұмысы әсер етті деп айталамыз. 70 бейне бақылау камералар жол қозғалысын бақылап тұр. Автоқойын арнайы техникасы да тәртіпті түзеуге септік етті. Қанат Алиев сондай-ақ көлік жолдарында талапқа сай емес аумақтардың барын айтып қалды. Мәселен, кей жерлерде жүргіншілер жолақ аялдамаларға жақын белгіленген. Балабақша, мектептер орналасқан жерлерде 10 қауіпті аумақ анықталған. Ол жерлерде жаяу жүргіншілер жолағы, ескерту белгілері, жасанды кедергілер орнатылуы қажет. 15 жер жол асты, жол үсті өткелдерін салуға сұранып тұр. Айман Болатқызы, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Бөгенбай Батыр көшесі 129-ші үйдің төбесіне жарты жыл бұрын жоғары жылдамдықты сымсыз интернеттің 3 антеннасы орнатылған. Тұрғындар енді бұл құрылғыларды алып тастауды талап етіп отыр. Айтуларынша, антенналардың кесірінен халықтың денсаулығы күн санап нашарлап кетті. Мәселенің мән-жайы тілші материалында. Бөгенбай Батыр көшесіндегі бұл үйде жастардан гөрі қариялар көп тұрады. Егде тартқан тұрғындарға ғаламтордың қажеті шамалы. Алтал акционерлік қоғамы сымсыз интернеттің құрғыларын үй төбесіне былтыр қарашайында қондырған. Бүгін редакциямызға шағымданған тұрғындар антенналардың орнатылуына келісім берген жоқпыз деп отыр. Айтуларынша, компания өкілдері әкімдіктен рұқсат алу үшін хаттамаға бөгде біреулердің қолдарын қойған. Бізге ешкім қол қоймаған. Бүкіл жителдердің үйін барлығын біз участковыйға заявление жаздық. Что подделка подписи, что подделка подписки, шара қолданысын участковыйға. Участковый соның бәрлі, бүкіл бәрлі объяснительный жиналып кетті, бүкіл адамдардың жителдерден, у кого там подписи неправильны. Мен өзімді объяснительный жазып бердім. Енді деген қол қойғанда деген біз қол қойған жоқпыз, бізден согласы жоқ қой, без согласия жители, бұл деген дұрыс емес қой. Интернет құрылғысын төбеден алып тастауды талап етіп отырған тұрғындардың тағы бір уәжі антеналардың денсаулыққа кері әсері. Осыны айтып, халық ақпан айында тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне шағымданған. Ведомстводан нысандағы электромагниттік өрістің әсері өлшенді, энергия ағынының тығыздығы шекті нормадан асып тұрған жоқ деген жауап келді. Антен құрылды, біздерді ауру басталды, жөтел кетпейді. Мен бұрын деген бір екі күнде жақсы болды, әлі міне көше қақырып тастай міне. Мен содан көрім, антеннен көрім. Бізге керек жоқ айнада, денсаулығымыз мықты қой, бізге денсаулық керек қой. Денсаулықты ойламағасын неге керек, бізге оны дөбеде тұрғанымыз деген неге пайдасы бар оның. Үйге техникалық қызмет көрсететін Табыс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ерлан Білиевтің айтуынша, антенналардың осы жерге қойылуына жиналыс кезінде тұрғындардың өздері келісім берген. Оның қаншалықты шындыққа жанасатындығы сотта анықталады. Мекеме Алтел компаниясымен бұрын жасалған келісімшартты бұзу үшін сотқа жүгінді. Мекемесіне тұрғындардың наразылығын айтып шағым жазғанбыз бізде біздің тарапымыздан. Неге десеңіз, бұл тұрғындар келіспейді, өзінің қолдарын басқа біреу қойған немесе тіпті өздері қолдан жасап алған шығар деп айттық оларға Алтау мекемесіне. Бізбен екі ортадағы келісім шартты түзейік, себебі тұрғындар қарсы деп. Ол Алтау мекемесі жоқ, бұл мемлекеттік бағдарлама. Бұрынсаңды келісім жасалды, енді антенна қондырылды. Бұл антеннаны қондыруға немесе қайта алуға бүгінгіні біздің қаражатымыз көтермейді. Сол себептен біз бұл антеннаны демонтаж жасауға қарсымыз деп. Сол себептен біз тұрғындардың наразылығы негізінде
алтын мекемеси менен эки ортада келишим шартты бузуу жөнүндө сотко шагым жасаганбыз. Энди соттун негизинде эки ортада келишим шарт бузулатын болсо, төбөдөгү антенаны міндеттүү түрдө алдыратын болам. Сот отурусу әлі өткен жоқ. Гүлвира Шейтенова, Жасан Жубай, Тәулік. Бүгін мемлекеттік қызметшілердің үздіктері бақ сынады. Аудан мен ауылдан қаладан келген жастар бұл жылы емтихан тапсырғандай болды. Олар өздерін таныстырып, Қазақстан тарихы мен ата заңнан түрлі мемлекеттік бағдарламадан әзірленген сұрақтарға жауап іздеді. Байқауға қатысушылардың арасында ауыл әкімі мен ауданның бас маманы да бар. Мемлекеттік қызметкерлердің үздігі анықталған байқау туралы тілші бейнематериалында. Байғайын ауданы Қызылбұлақ ауылдық округінен келген Мөлдір Ермекбаеваның мемлекеттік қызметкер атанғанына 7 ай болды. Ол екі баланың анасы, жоғары білімді маман. Мемлекеттік және жергілікті басқару факультетін бітірген Мөлдір бар біліктілігімен өмірін осы салаға арнаған. Жұмыстың қиынынан қашпайды. Мемлекеттік қызметкердің еңбегіне күмәнмен қарайтын адамдардың пікірімен келіспейді. Біз мемлекет қызметшілеріміз, біз халықтың, елбасымыз айтады ғой, слуги народа. Біз халықтың халық үшін қызмет етушіміз. Біз халық үшін жұмыс істейміз барлығын. Біз жұмысқа келдік па, біз отбасын бәрін ұмытып, тек халыққа қызмет көрсету жағдайын ғана, халықтың жағдайын жақсартуды ғана ойлауымыз керек. Бізге келген келді ма, мысалға, саламатсыз ба деп қабылдап, шығарып салып есіктен. Солай. Сау болыңыз деп барынша келген халықтың барынша мәселесін шешіп беруге тырысамыз. Облыстың үздік жас мемлекеттік қызметкерін анықтайтын байқау биыл бірінші рет ұйымдастырылды. Алдымен әр ауданда іріктеу өтіп, бүгін 36 жас ақтық сынға қатысты. Олар өзін таныстырып, кейін ата заңмен Қазақстан тарихынан әзірленген сұрақтарға жауап берді. Сонымен қатар еліміздің стратегиялық бағдарламаларын білуі шарт. Бұл мемлекеттік қызметкердің күнделікті жұмысы мен өміріне қажетті талап. Мемлекетіміздің даму жолындағы мемлекеттік қызметтің қосар үлес салмағы ерекше. Әр мемлекеттік қызметші өз жұмысын маңыздылығын сезіну керек. Мемлекеттік қызметті атқару қоғам мен мемлекет атынан аса артырылған сенім деп білу керек. Отанымыз Қазақстан Республикасына қалтқысыз қызмет ететін еліміздің адал патриот болу қажет. Бүгінгісін байқаудың тең жартысы, ертең мен үздікпін деген әр қатысушы ойын еркін жеткізу үшін пікірталас алаңында бақ сынайды. Облыстың жеңімпазы республикалық байқауға қатысады. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбе мен Атырау клубтарының кездесуі қаламыздың 145 жылдық мерейтойына сәйкес келді. Және ойын жөндеуден кейін алғаш рет Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда өтті. Осыған орай жанкүйерлер ерекше акция ұйымдастырды. Тұңғыш президент атындағы саябақтан орталық стадионға дейін мыңдаған жанкүйер ән салып, шүрлетіп жүріп өтті. Ал футболдан ел чемпионатының 14-ші турында Ақтөбе мен Атырау тең тарқасты. Команда жанкүйерлеріне жеңіс сыйлай алмады. Осылайша Ақтөбе ұпай жоғалтып, турнир кезесіндегі басты қарсылас Шахтер екінші орынға көтерілді. Ал матчтың 71-73-89 минуттарында жерлестер қарсыластар қақпасына гол енгізуге бірнеше рет әрекеттенгенмен нәтиже болмады. Осылайша Ақтөбе бұл маусымда алғаш рет өз алаңында бірінші ұпайын жоғалтты. Турнир кезесіндегі келесі ойындар Тараз Астана 1-2, Шахтер Спартак 1-0, Тобыл Ордабасы 2-1, Қайрат Қайсар 1-0, Ертіс Жетісу 1-0 есебімен аяқталды. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Амандықта көріскенше.